Көркем туындыға тарихи оқиғалар арқау болды. Абыржыма, қызым. Музыка жан әлемнің сезімінен туындайтын сиқырлы құбылыс. Ішкі дүниеңмен үйлесім тапса, қобалжу да, қата басу да болмайды. Иә? Қанеке, қолыңды қой. Жүзім ханым сіздің тез келуіңізді бұйырды. Бұйырды? Иә, тез келсін деді. Жүзім қанша? Мені көргіңіз келген екен? Иә. Фатима қанша? Енді сарайдың ішкі тыныс демін реттеп отыру біздің мойнымызда. Әрине, үлкен ханым ретінде сұрау менен болады. Жалпы саған қарсылық састығым жоқ. Сен де ішіңе тоң теріс пиғыл сақтамай, алдымды кесе көлденен қимасаң, жарасында боламыз деп ойлаймын. Жүзім қанша? Сарайдың ішіндегі мамыражай тіршілік бәріміздің тілегіміз. Thank you.
Қазан университеті ғылыми кеңесінің шешімімен ішкі Қазақ ордасының ханы Жәңгір Бөкеев университеттің құрметті мүшесі етіп сайланды. Ғылыми кеңестің хатшысы Эрдман. Университет ректоры Карл Федорович құттықтап хат жазып жіберді. Құтты болғай, ханым. Қайырлы болсын. Қазандағы оқу орнымен қарым-қатынас орнатып, ғылымға еткен еңбегіңізді бағалаған ғой. Жақсы хабарлар жалғасты болғай. Қазан қаласына жол түсіп тұр екен ханша. Хан тұқымымыз деп кеуде кіретін кейбір сұлтандардан өрің де, көргенің де асып тұр, Мұхаммед. Орынбор жақта талай жыл алшаң басып, көрші елдің тыныс-тіршілігін танып білдің. Дені басқа елмен, Жәңгірдің қоян қолтығы араласып, жақында соның арты қалай болмақ? Не ойлайсың? Ақылым заманнан бері сыралғы болған қоңсымыз. Алыстағы шүршіттен көрі іргедегі осылардың болмысын анығырақ біліп қалдық қой Исаға. Бүгінгі бет алысы қалай? Жәңгірдің ұстанымын өзімше бағамдаймын. Теріскейдегі көршінің озық үлгісін, ілім-білімін алғаны құптарлығы сәрине. Бірақ кез келген қағанат, қанатын кең жайған кезде ойлайтыны тек өз мүддесі. Қазынаны толтыруды көздейді. Оның жолында тек қылыштың жүзімен емес, ықпалындағы жұрттың атқамінерлерін қолдап, қолпаштау арқылы өздеген істеп отырған. Арбасқан жыландай, бір-бірінің аңдысын аңдайды дейсің ғой. Әлбетте, батыр. Бұл сарайдағылардың шырғалаңы. Елшіне келетін болсақ, адамның алақұласы оның дініне, нәсіліне қарамайды. Кісіге жақсылық жасағысы келіп, жүзінен нұр төгіліп тұрған жанды орыстардың ішінен де талай рет кезіктіргем. Ал енді көре алмай, іргеден ән қазып, арамдық жасағысы келетін кеше өз ішімізден де табылады. Шыр бітсе айналасын ұмытып, қарақан басының қамын күйттеуден аса алмайтын ондайларға бабадан қалған жерің талауға түсіп жатса да бәрібір. Тек өзім ғана болсам дейді. Өзім ғана.
Сен неғып тұрсың? Бар. Көңілің неге жабырқап жүр? Алаңдама. Бәрі жақсы. Айтпасаң да түсініп тұрмын. Өзің осында болғанмен, қиялың ханшамен бірге Қазан шаһарында жүр. Солай ма? Ол жақта қимаймын дейтіндей кімім бар? Мен тобынан ажырап қалған балапандай күй кешіп жүрген бейбақпын. Олай деме. Сен жалғыз емессің. Енді мен бармын қасыңда. Қазір. Сен менің жүрегімдегі жарық жұлдызымсың. Махин нұрым. Сөзімді жерге тастайтын сен кімсің? Керек болса, анау сорлыңмен қосып жаншып тастай. Жолама! Жақындама! Ақмақ болма, әкел бері. Енді бір аттасаң ұрып жібер. Қалағанымды алам. Көнбесең, өкініштен көз ашпайсың. No.
Қайыңды орманға кіргеннен көңілің жадырап сала берді ғой, Фатимаш. Туған топырағыңды сағынғансың ау. Сіздің қырағы көзіңізден ештеңе жасырып қалу мүмкін емес. Рас, балғын шағыма қайта оралғандай сезімде келемін. Иә, пенде баласының кіндігі байланған жермен сағынышы ешқашан саябыр тартпайды. Туған жерге деген махаббат талай ақынның жүрегін тербеп, жырбап төгілген. Сен үшін жидым даланың гүлін, көркіне көзім талғанша. Қуансын сені аяулым бүгін, ғайып боп солып қалғанша. Ғажайып өлең. Француз тілі әуезді, поэзия тілі. Ал өлеңді сен оқығанда ол тіпті ажарланып кетеді. Рахмет, көп-көп рахмет. Университет кеңесі бір ауыздан Бөкеев Жәңгірді Қазан университетінің құрметті мүшесі етіп сайлады. Мұндай құрметке бөлену мен үшін үлкен мәртебе. Қазіргі кезде тек оқу ағарту саласын ғана меңгермей, әр түрлі ғылымды үйрену қажет. Қазан университеті ғылымның барлық салалары қамтылған ірі оқу орны. Алдағы уақытта ғылыми білім беруде біздің ынтымақтастығымыз артатынына сенемін. Карелин мырза, ханиеміз сапардан келгенше торғындағы бөгеннің жұмысын еңсеріп тастау керек. Құп мырза. Жаратушының бар екеніне иланған пенденің көңіліне ұялаған сенім, оны тіршілікке жетелеп алып жүретін шырағы ақиқат жолы. Әр түрлі нәсілдегі адамдар жаратушыны әр түрлі атағанымен ол біреу Иса Мәсіх пайғамбардың бірі. Оның жарық дүниеге келуінің өзі керемет болған. Құдай оны керемет ретінде әкесіз, әйел затынан ғана жаратқан. Анасы Мәриям, Иса күллі жаханды билеген, аң құстардың тілін білген, патша пайғамбар хазіреті Сүлейменнің ұрпағы. Анасы Мәриям дүниеге келмей тұрып ақ, «Уарабым, құрсағымдағы баламды өзіңнің жолыңа атадым, менен қабыл еткейсің» деп
нәзір етіп, Мәриям Құдайдың қалауымен Иса пайғамбарға жүкті болып, Мәсіхті дүниеге келген. Талайғы сапарларда жаныңда сенімді серігім болып келесің, Фатимаш. Саған разымын. Сіз емес, жаратқанға өзіңізбен өмірлік сапарлас еткен разылықты мен айтуға тиіспін. Ханием, қараңызшы, қандай ғажайып. Бұл жерлер кеше ғана мұз қардың астында тоң боп жатты деп кім айтады? Табиғаттың құдіретінде шек бар ма? Иә, дұрыс айтасыз. Жаратқан иеміздің өзі дүниенің әрдайым жаңарып, жасарып тұруын бұл жұмас қағидат етіп қойған. Адамның көңілі түлеп, жаңарып тұрса, құштарлығы артады. Қыранда қанатын тастап, жаңарғанда көзін алысқа тігіп, қияға самғайды екен. Ханығым, артық сөйлеп, асылық айтсам, қырығыңызға ала көрмеңіз. Қазима байбіше өмірден озғалы да жылдан асты. Жайлауыңызды жаңғыртып, кереге кеңейтсеңіз де жарасар еді. Ордадағы хәм істердің бәрі жайында. Торғындағы бөгеннің жұмысы қызу жүріп жатыр. Жаңа низамға сай салықтың жайын рубасы старшындарға ұғындырдым. Тапсырма бердім. Ханның күші 40 кісіге татитын кеңесшілерінде. Разымын, Қали Сұлтан. Жүзім ханым, сапардан құр қол келу жараспайды. Төркін жұрттан келген тәтті мен өзіңізге арнайы шай беруді жөн көрдім. Тәңір тілеуіңді берсін. Осы сарайдағы үлкен ханым өзіңізсіз. Алдыңыздан өтіп, ықыласыңызды алу бізге үлкен құрмет.
Қазан шәрінен арнайы алып келген сыйлығым бар еді. Қабыл алыңыз. Қырым шеберлері жасаған жәдігер. Алда разы болсын. Құдай көңіліңді көтерсін. Бізде мұнда хан иеміздің шаруасын жайлап, аман есен барып келуіне тілекші болып отырдық. Жүзім ханым, өзіңізбен бірге бір жайды кеңестем деп едім. Қазима байбішенің қайтпас сапарға аттанғанына біраз уақыт болды. Шариғат жолымен бас иеміздің хақын мойындап, өрісін кеңейтіп, отауын жаңғыртсақ, соған не дейсіз? Ханның қалауы қашанда өзінде. Бірақ алдымен ықтият бізден болсын деген ниетің жөн. Ханымыз қалай қабылдар екен? Сапарда сыр бөлесер сәтте хан иемізге емеурін танытып, ойыштығын аңғартқанмын. Ықтиярын берген секілді. Шайдан алыңыз, Жүзім ханым. Жыл мұнда оны. Қанша? Ана жүзі қара, алдымды орап, айласын асырғысы келеді. Оның кім екенін жұрт білуі керек. Ханы емеде жетуі керек. Сен бұлай істе. Ата бабама қатысты түрлі құжаттар сақталған. Кезінде кіші ордада халыққа тағайындалған атам Нұрәлі ханға берілген сый грамотасы қазіргі таңда Орынбор шекара комиссиясында екенін білемін. Сізден сол грамотаның түп нұсқасын, не болмаса куәландырылған көшірмесін алуға рұқсат етуіңізді сұраймын. Жәңгір хан орда жұртының әлеуетін арттырсам деген мақсатпен қатар елдің рухани діңгегін бекітуді де өзінің мұраты санады. Қазан шаһарындағы іргелі оқу орнымен тығыз байланыс орнатуының арғы астарында
ордаға ілім мен білімнің нәрін берсем деген ізгілікті ой жатыр еді. Алыс жақындағы қазақ тауарихына қатысы бар жәдігер, хат, құжаттарға сұрау салдыруы, көмескіленіп бара жатқан мұраларымызды сақтап қалудың жолы. Амансыздар ма? Кел, қарағым. Дәм тат. Рахмет. Білуімше, алысқа сапарлап бара жатқан сияқтысыздар. Иә. Жаратқан жолымызды оңғарса. Алла қаласа. Сіздерге бір ұсынысым бар еді. Ұсыныс? Бас тартпайды деген үміттемін. Айтыңыз, қолымыздан келсе болсайық. Өздеріңізді әміршіміз Жәңгір хан сарайға шақырып жатыр. Жәңгір хан? Ханның өзі ме? Иә. Дұрыс болды. Барайық. Сарайға келген керуеншілер ішінде Алла жолымен қажылыққа бара жатқан кісілер бар деген естіп, өздеріңізге дастархан жайып, дәм тарттырайық деген ниет. Қабыл алыңыздар. Рахмет. Біз сияқты қарапайым жандарға осынау хан сарайынан дәм татырып, ерекше құрмет көрсетіп жатқандарыңызға сен алмай отырмыз. Ризашылық көңілден алғысымызды білдіреміз. Бәрімізде бір жаратқанның құлымыз. Сонау сарарқадан айшылық сапарға шығыпсыздар ниет қылып. Алыс сапар жолында септессек ол мұсылмандықтың парыз емес пе? Алла разы болсын. Аумин. Мұсапырға қылған бидаяттарыңыз еселенсін. Аумин. Аумин. Астан алып отырыңыздар. Қабыл болған қажылықта Пайғамбардың сүннеті ғой қария. Егде тартқаныңызға қарамай, қашық сапарға тәуекел қылғандарыңызға сүйсініп отырмыз. Иісі мұсылманға арман болған қажылық сапары хақ жолы. Бұл қадымнен келе жатқан ақиқат. Бірде Хорасан билеушісінің баласы Ибрахим ибн Атқам жаяулатып қажылық сапарға жолға шығыпты. Жолай кезіккен түйе мінген танысы төбесінен төне қарап, «Ә, Ибрахим, жол алыс, саған қиын ғой» деп тиісе сөйлеген екен. Сонда Ибрахим, «Құдайға шүкір, менің мінетін көліктерім өте көп. Басыма қиындық түссе, сабыр деген көлікке мінемін. Нығметке бөлінсем, шүкіршілік көлігін отырамын. Қазаға тап болсам, разылық таныту деген көлігім бар» деген екен. Ба, шіркін. Сонда әлгі танысы шыныменен қайран қалып,
Расында да көлікке мінген мен емес. Сен екенсің ғой, Ибрахим. Көлік жоқ, нағыз қаражай мен екенмін деп өкініш білдірген екен. Дұрыс айтқан екен. Сол сияқты пайғамбар жасына таянғанда Алладан мәдәт тілеп алыс сапарға ниет жасадық. Алла тағала ниетімізді қабыл еткен болса, туған жердің топырағымен қайтадан қауышармыз, иншалла. Әумин. Солай болғай. Жаратушы ие сапарларыңызды оңынан қылсын, қариялар. Сый-сияпатыңызды табыстап, керуеншілерді шығарып салдым, хания. Жақангер әміршінің ықыласына шексіз бөлендік. Бұл хадиясының қайтарымы Алладан болсын деп, разышылықтарын білдіріп жатыр. Жаратқан сапарларыны оңғылғай. Әмин. Бір сауал қойсам, хания. Айыпқа бұйырмасыз. Тыңдап көрей. Қағбаға барып, тәуап ету. Әр мұсылманның парызы. Әрбір құлшылық еткен пенденің арманы. Білуімше, мұқтажы жеткен әрбір жанның барып қайтқаны абзал деп жатады. Қажылық Ибрахим пайғамбарымыздан басталған ғибадат қой. Бірақ біреуді дүнияның мұқтаждығы, біреуді денсаулығы шектеп қояды. Құзырет жүргізген әміршілердің тауарихына көз салып, хақ жолынан таймай жүрсе де Меккеге сапар шегіп, қажы атанған хан билеушілер келіндеген. Иә, олардың ықтиярын шектейтін еш кедергіде болған жоқ сияқты. Әр адамның иманы жүрегінің түбінде. Ханның хақ алдында тек өз үшін ғана емес. Құзырындағы жұрт үшін де сұрауы бар анық. Тақта отырып, билік жүргізген шақта, ар иманның таразысын тең ұстап тұру қиын шаруа. Басқаға сабақ болсын деп, кей кезде қиянат қысастық жасауға да тура келеді. Алланың сотынан ешкімде шет қалмайды. Бұл дүниеде істеген артық кем ісіміздің бәріне ақыретте жауап береміз.
Ордада почта бөлімі ашылғалы. Орынбор, Астраханнан газет, журнал, хат хабар алдырып отырмыз. Петербордан шығатын басылымдарға да жазылып, біз де жаңалықтар ағымынан қалмайтын болдық. Қали Сұлтан, шыңқадан мына дорба түсіп қалды. Сіздің білгеніңізді жөн көрдім. Бара бер. Шабар.